Саламатсыздар ма? Оқу жоспары бойынша бүгінгі тақырып құрылыс ұйымдарының қаржылық жағдайы. Дәріс жоспары құрылыс ұйымдарының қаржылық жағдайын талдау және аудит оның мақсаты және негізгі түсініктері. Қаржылық жағдай бұл құрылыс компаниясының активтерінің құрылымының және динамикасының қаржылық тұрақтылықтың өтімділіктің және төлем қабілеттілігінің болуын көрсететін көрсеткіштер жүйесі сипаттайтын күрделі ұғым. Кәсіпорынның балансында қамтылған деректер құрылыс компаниясының иелігінде жылжымайтын мүліктің көлемі мен динамикасын бағалауға сондай-ақ активтер құрамында айналымдық және ұзақ мерзімді активтерді бөлуге мүмкіндік береді. Қаржылық тұрақтылық бұл нарықтық жүйедегі тәуекелдің артуына байланысты құрылыс ұйымының қызметі үшін алғы шарт болып табылады. Қаржы тұрақтылығының индикаторы құрылыс ұйымын өз қаражаты есебінен қамтамасыз ету. Құрылыс ұйымының қаржылық тұрақтылығын бағалау келесі индикаторлар жүйесін қолданады. Меншікті және қарыздық қаражаттардың қатынасы ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді қарыздар сомасы, меншікті қаражаттың құны және өткен жылдар мен есепті жылғы шығындардың қатынасымен анықталады. Автономдылық коэффициенті меншікті қаражатының сомасының құрылыс компаниясындағы мүліктің жалпы құнына қатынасы бойынша анықталады. Қаралып отырған көрсеткіштер жүйесі ұзақ мерзімді қарыз алу коэффициентін қамтиды. Иммобилизациялық коэффициент немесе негізгі құралдардың нақты құнының қатынасы негізгі ұйымдардың қалдық құнын құрылыс ұйымының жалпы құнына қатынасы бойынша анықталады. Бұл көрсеткіш құрылыс компаниясын іскерлік қызметте пайдалану тұрғысынан пайдаланудың тиімділігін анықтайды. Құрылыс ұйымының қаржылық жағдайының тұрақтылығы қорлар мен шығындардың қалыптасу көздері арқылы да бағаланады. Мүліктің бұл бөлігі өз айналым капиталымен қамтамасыз етілетін жағдайда құрылыс ұйымында абсолютті қаржылық тұрақтылық болады. Қаржылық тұрақтылықтың келесі кезеңі қалыпты болып табылады. Онда резервтер мен шығындар талданып отырған жылы өтілмейтін ұзақ мерзімді несиелерді қамтитын өз қаражаттары есебінен қамтамасыз етіледі. Үшінші кезең жылжымайтын мүліктің маңызды бөлігін жабу үшін қосымша қысқа мерзімді несиелер алуға болатын тұрақсыз қаржылық жағдай. Соңғы кезең дағдарыс. Сондай-ақ құрылыс ұйымының қаржылық жағдайы оның мүлігінің өтімділігімен сипатталады. Басқаша айтқанда қолма-қол ақшаға айырбастау бағамы. Мүлік төмендегі топтарға бөлінеді. Жоғары өтімді қаражат, ақшалай және қызмет мерзімді қаржы салымдарының барлық түрлері. Тез салынатын қаражат, дебиторлық берешек. Өтімділіктің төмен қорлары, акциялар мен шығындар. Өтімсіз қорлар, негізгі құралдар және ұзақ мерзімді активтер. Төлем қабілеттілігі ұйымның қаржылық жағдайының көрсеткіші болып табылады. Ол бюджет, өнім жеткізушілер, кредиторлармен төлеу мүмкіндігін сипаттайды. Аудит кәсіпорынның қаржылық есептілігін, бухгалтерлік рәсімдерді сақтау, бизнес қаржылық операцияларды Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкестендіру, кәсіпорынның қаржылық есептілікті көрсетілуінің толықтығы мен дәлдігін тексеруге негізделген тәуелсіз экспертиза. Аудиттің мақсаты кәсіпорынның қаржылық есептілігінің сенімділігін және оның жүзеге асырған қаржы шаруашылық операцияларын Қазақстан Республикасының аумағында қолданылатын мөлшерлік актілермен сәйкестігін анықтау болып табылады. Аудиторлық қызмет аудиторлардың және аудиторлық ұйымдардың қаржылық есептіліктің
есептік және төлем құжаттарының, салықтық декларациялардың және шаруашылық жүргізуші субъектілердің басқа да қаржылық міндеттемелерінің дербес ведомстволық тексерулерін жүзеге асыру үшін кәсіпкерлік қызметі болып табылады. Тексерулерден басқа аудиторлық фирмалар мен аудиторлар. Бухгалтерлық есепті бекіту, қалпына келтіру және енгізу. Салықтық декларацияларды және бухгалтерлық есепті немесе қаржылық есептілікті жасау. Қаржылық шаруашылық қызметті талдау. Шаруашылық жүргізуші субъектінің активтері мен міндеттемелерін бағалау. Қазақстан Республикасының қаржылық, салықтық және де басқа да экономикалық заңнамаларына қатысты кеңес беру. Өз қызметін бейініне оқыту және басқа қызметтерді көрсетеді. Аудиторлық қызмет лицензияланады. Қазақстанда аудиторлық қызметті мемлекеттік реттеуді ұйымдастыру мақсатында Қазақстан Республикасы президентінің жанындағы аудит жөніндегі комиссия құрылды. Аудиторлық қызметпен айналысатын заңды тұлғалар осы қызметті жүзеге асыру құқығына аттестаттаудан өтуі, біліктілік куәлігін және тиісті лицензияны алу керек. Аудиторлар мен аудиторлық компаниялардың аудиторлық және сабақтастықты қоспағанда кез келген кәсіпкерлік қызметпен айналысуға құқығы жоқ. Аудиттің нәтижесі 3 бөліктен тұратын кіріспе, талдамалық және қорытындыдан тұратын аудиторлық есеп болуы керек. Кіріспе бөлімде аудиторлық ұйымның атауы, оның заңды мекенжайы, телефон, лицензияның реттік нөмірі, берілген күні және аудиторлық қызметті жүзеге асыруға лицензия берген органның атауы, лицензияны қолданылу мерзімі, тіркеу туралы куәліктің нөмірі, аудитке қатысқан барлық аудиторлардың есімдері кіреді. Талдамалық бөлімде шаруашылық субъектінің атауы және аудит жүргізілетін қызмет кезеңі, бухгалтерлік есепті ұйымдастыру бойынша сараптама нәтижелері, тиісті есептілікті және ішкі бақылаудың жан-күйін салыстыру, бухгалтерлік есеп пен қаржылық есептіліктің белгіленген тәртібін бұзу фактілері, сондай-ақ меншік иесінің мемлекеттің және үшінші тұлғалардың мүдделеріне зиян келтірген немесе зиян келтіретін қаржылық шаруашылық операцияларды жүргізу кезінде заң бұзушылық фактілері көрсетілуі тиіс. Аудиторлық есептің соңғы бөлігі компанияның қаржылық есептілігінің дұрыстығын растайтын жазбаны қамтиды. Аудит компанияның шешімі бойынша жүзеге асырылады. Міндетті аудиторлық тексеріс Қазақстан Республикасының заңнамалық актілерінде тікелей белгіленген жағдайда жүргізіледі. Тақырып бойынша қосымша ақпаратты келесі әдебиет көздерінен алуға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.